Бүгін жұмысынан кешігіп аялдамаларда шипсіз байланған алматылықтар такси іздеп сандалды. Себебі қала ішіне қатынайтын 17-ші бағыттағы қоғамдық көліктің жүргізушілері жұмысқа шығудың орнына керісінше жаппай ереуілге шықты. Бас талаптары атышулы оңай деп аталатын жүйені алдырып тастау. Егер бұл талаптар орындалмаса, президентке хат жолдаймыз деді. Оқиғаның мән жайын әріптесім Лаура Биғали біліп қайтты. Бір сағаттай болып қалды. Саяхатта менің анам жұмыс істейді, мен анама бара алмай отырмын. Құлагер ықшам ауданының тұрғындары өздерінің діттеген жерлеріне бара алмай қиналуда. Себебі бүгін оңай жүйесіне шүйліккен бір топ қоғамдық көліктің жүргізушілері автобустарын аялдамаға тізіп қойып, жұмыстарына шықпай қойды. Осылайша оңай жүйесінің өздеріне оңай тимей тұрғанын айтып, қарсылық білдірді. Оңай адамдар алдыма тұрып алды, қозғалмай қойды тұрып алды. Одан ішіндегі наличный адамдар түсіреміз деді. Мен түсірткізбей қойдым. Уақытым жоқ өткен. Тоқта 5 минут тұр дейтін жерде. Тұрмай кетіп қалдым. Артынан ГАИ қолап кеп, неге роботқа бірақ апарып, сол жақтан штраф сап берді. 10 000 теңге сап берді маған. Қолма-қол жолақысын төлейтін жолаушылардың арқасында күнімізді көріп отырмыз деген жүргізушілер тіпті жанар жағармайды да өз қалталарынан төлейтінін айтады. Енді міне оңай жүйесінің мамандары оны да алып тастамақ екен. Мысалы біз чек әкеп береміз, мысалы оны біз білмейміз қайда кетті. Ал салар көз қалтамыздан наличный план береміз. Алайда Думан Транс автопаркының директоры жүргізушілердің қарсылық шарасының негізсіз екенін айтып, компанияға дағдарыстың әсер етіп жатқанын да алға тартты. Халық жаңағы жұмысқа бара алмай қалмасын деп қана жүргізіп жатырмыз мені. Әлгі жаңағы акиматпен жаңағы договорымыз болғаннан кейін. Екі Құдай қалап не қылып жатса біз мынаны тоқтатайық деп жатырмыз. Мынада ешқандай бір бизнес жасаса бір пайдасы болу керек қой жаным, рас па? Мына где-то біз январь бірінші кварталға 24 миллион убыткімен шықтық. Ал оңай жүйесінің мамандары болса, тексеріс шараларының өтіп жатқанын алға тартып, жақын арада қолма-қол ақша төлейтін терминалды енгізбек. Терминал беріп жатырмыз. Олар енді ол терминал алған кезде терминал оңай билеттерін бере алады. Қазіргі бүгіні бойынша 4 автопарк қолын қойған. Думан Транс автопаркымен біз қазір келісіп жатырмыз, әңгімелесіп жатырмыз. Оңай жүйесі төңірегіндегі даудамай, мұнымен де бітпейтін көрінеді. Лаура Биғали, Данияр Жүсіпов, Информбюро, 31-ші арна, Алматы.